Карантин талаптары жеңілдегеннен кейін Алматы облысында қандай мекемелердің жұмыс істеуіне рұқсат берілді. Ол туралы тікелей эфирде тілшіміз Шыңғыс Қалиден айтып береді. Шыңғыс, шектеулер алынғаннан кейін қалада қандай өзгеріс байқалады? Карантиндік шектеулер алынғаннан кейін Талдықорғанда тіршілік қайта жанданғандай болды. Өйткені осыған дейін қоғамдық көліктер таңертең және кешке ғана жүретін. Ал қазір күні бойы міне қатынап жатыр. Айта кетейік, Талдықорғанда күн сайын 180-ден астам автобус жолға шығып, олар 100 мыңнан аса адамды діттеген жеріне жеткізеді. Қоғамдық көліктің жандануымен қатар облыста құрылыс заттарын сататын және автобөлшек құрылықтың қосалқы бөлшектерін сататын сауда орындар, сауда үйлері және моншалар ашылды. Ал шаштараздар мен сән салондары алдын ала жазылым бойынша қабылдап жатыр. Мектептермен, мектепке дейінгі орталықтармен 30 адамға дейінгі тамақтану орындары да жұмыс істей бастады. Осындай жеңілдіктермен қатар облыста алдағы сенбі жексенбі күні карантиндік шектеулерді қатаңдату жоспарланып отыр. Бұл туралы бізге алдын ала сұхбат берген сала мамандары мәлімдеді. Бүгінгі күні аурудың өсу қарқыны 0,4%-ді құрап отыр. Біз тұрғындарымызды індеттен да демалыс күндері локдаун жариялаймыз, яғни бұл жерде барлық азық-түлікті емес базарлар, дүкендер, барлық жан құрылыс дүкендері, қоғамдық көліктің қозғалысы тоқтайды, одан бөлек сауда үйлерінің де жұмысы тоқталады. Бұл карантиндік шектеулерді жеңілдетудің алғашқы кезеңі, егер алдағы уақытта да эпидемиологиялық жағдай жақсаратын болса, онда мәдени нысандар, мешіттер және сауда орындары, ойын-сауық орталықтары ашылып, өз жұмысын жалғастыратын болады. Мақпал? Рахмет, Шыңғыс. Талдықорғандағы жағдаймен бөліскен әріптесім Шыңғыс Қалиден.